Сәлем, достар! Бүгін біз мемлекеттік органдарға қандай да бір берешегіміз бар жоғын білу үшін Гуглға кіріп, kgd gov kz деп жазамыз. Осындай страничка шығады. Мына төменгі жақта ИИН, БИН деп тұр, көріп тұрғандай. Сол жерге өзіміздің ИИНімізді жазатын боламыз. Қазір мен жазып шығайын. Мына төмен қарай түсетін болсаңыздар, «Я не роботты» басып, галочка қойып, «Получить результатты» басасыздар. Сол кезде сіздердің қандай да бір берешектеріңіз осы жерде жазылып тұратын болады. Мына кісіде данный время ешқандай берешегі жоқ екен. Егер сіздерде болса, осы жерде тұрады. Мына төменге қарай түсіп, астында «Скачать» деген бар, соны басып, өздеріңізге А4 форматында шығарып алсаңыздар болады. Достар, егер менің қандай берген ақпаратым ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды сұраймын.